Ақтөбе облысында COVID-19-ға қатысты шектеу шараларына байланысты балаларға Қазақстан Республикасының президенті атынан 100 000 теңге көлеміндегі қаржыға сыйлық дайындалды. Санитарлық нормаларды сақтай отыра, атана қамқорлығынсыз қалған, жетім және көп балалы аз қамтылған отбасыларынан шыққан, ерекше оқытуды қажет ететін мүгедек 200 балаға аяз ата мен ақшақар сыйлықтар таратты. Олардың қатарында оқуда, спортта, қоғамдық өмірде белсенділік танытқан дарындылар бар. Президент ата, сізге рахмет. Сіздерге де рахмет. Бұл ең мықты күн. Менде просто взрыв мозга. Я в шоке.